Абай атындағы орта мектебінде. Қазақстан жалпы мемлекет болып өмір сүру қажет. Себебі біз жер көлемінен де, қазба байлығынан да ең мықты елміз. Сондықтан да жаңа қазба байлықтан. Мен Тасқын Мадина, оппозиция тобынан. Қазақстан жауып мемлекет болып өмір сүрудің қажеті жоқ. Өйткені бәріміз білетіндей, әр мемлекет импорт пен экспорт арқылы өмір сүріп өзін айды. Бұл дегеніміз басқа мемлекеттермен дипломатикалық қарым-қатынасты жою дегенді білдіреді. Яғни бұл кезде өзіміздің ұлттық өнімдермен, өзіміздің еліміздің шығаратын өнімдермен күн көре аламыз дейтін адамдардың сөздері ең ақылға қонбайтын сөздер. Өйткені ол кезде Қытайдың заты деп және Түркияның арзан заты деп сататын ешкім болмайды. Өйткені өзіміздің өнімімізді әркім жоғары бағада сатқысы келеді, сатылымға шығарғаннан кейін оны жақсы табыс тапқысы және жоғары бағада сатып өзінің күнкөріс қамын көбейткісі келеді. Ұшақтарды ұшуға тыйым салды. Тыйым салды. Тіпті мына көршілес Өзбекстан халқына да баруға шектеді. Міне, жаңағы Австралияның секілді шекарамызды өзіміз толық бекітуіміз керек. Себебі жаңағы ауру денсаулығымызды